Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін сіздермен өте пайдалы ақпаратпен бөліспекшімін. Менің жекеме көптеген сұрақтар келіп жатады. Менің принтерімнің краскасы толық болғанымен менде осылай анық емес шығып жатады, немесе кейбір түстер мүлде жойылып кетеді дейді. Мысалы, мына растяжкада қызыл түс мүлде жоқ. Немесе полоска түрінде шығып кетеді дейді. Оны қалай істеуге болады деп сұрап жатады. Менің видеом толық қарасаңыздар, барлығы көрсетілген. Ол үшін ең алдымен осы кнопканы 5-7 секундта ұстап тұрасыз. Сол кезде мына өшіретін кнопка 2 рет жанып өшуі қажет. Сол уақытта ғана қолыңызды жібересіз. Кнопканы басып болғаннан кейін бізде принтерден неше түрлі дауыстар шығады. Мына ішіндегі ағы алдыға, артқа қарай жүреді. Солай принтер өз-өзін реттей бастайды. Бұл бізде 5, 10, 15 минутқа созылатын процесс. Осылай дауыстар шығып болғаннан кейін біз принтерді өшіреміз. Принтердің толық өшкенін күтеміз. Принтер толықтай өшкеннен кейін видеоның басында көрсетілген кнопкамен өшіретін кнопканы қатар басамыз. Сол кезде принтер бізде қосылып кетеді. Қосылғаннан кейін 1-2 секунд қолымызды жіберіп қайтадан басамыз. Сол уақытта автоматты түрде принтер қағаз шығарады. Принтер қағазды алып кетем дегенше қолымызды жібермей күте тұрамыз. Қағазды алып кеткеннен кейін ғана қолымызды жіберсек болады. Сол уақытта бізде бір бет қағаз шығарады. Ол бізде дюз деп айтсақ болады. Бұл дюзді тексеру арқылы біздің краскамыз толықтай шығарылып тұрма, соны тексереміз. Міне 3 түрлі цвет шығуы қажет: сары, қызыл, көк. Яғни барлығы стильді. Міне бұл бізде дұрыс варианты, яғни менде қызыл түсте шығарылып тұр, барлығы анық көрсетілген. Видеоның басында қарасаңыздар, айырмашылық қатты білінеді. Егер сіздерге менің видеом пайдалы болса, ұнаған болса, маған лайк басып подписка жасаңыздар, ал мен қатты қуанып қалар едім.